елордада бүгін 145 адамға коронавирусқа қарсы вакцина салынды бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы алғашқы медициналық санитарлық көмекті ұйымдастыру бөлімінің басшысы әлия өмірзақова айтты оның сөзінше бұл жоспарланған көрсеткіштің 73 үш екпе егілген азаматтардың денсаулығы жақсы медициналық ұйымдар оларды өз бақылауында ұстап отыр жалпы елордада ордада дәрігер бар вакцина бірінші кезекте соларға салынады деді әлия өмірзақова Әли әзірге олардың ешқайсысы екпеден бас тартпаған көрінеді